Арыс қаласындағы құрылыс жұмыстары мемлекет басшысының тапсырмасына байланысты тамыз айының басында толықтай аяқталуы тиіс. Осының негізінде облыс қалаларға бөлінген секторлардың жұмыс барысымен таныстық. Бұл жолғы түсірілім барысында арна тілшілері 600 баспананы жөндеуге тиіс. Нұр-Сұлтан және Түркістан қалаларының бірлесе атқарып отырған жұмыстарына куә болып қайтты. 9-шы секторға қарасты Нұр-Сұлтан және Түркістан қаласына зақымданған 600 баспана мен 60 көп қабатты тұрғын үйді жөндеу тапсырылған. Оның ішінде 40 үй жарылыс салдарынан мүлдем жарамсыз күйге түскен. Бүгінде сараптама қорытындысы бойынша жарамсыз деп танылған үйлерді қайта қалпына келтіру жұмыстары жүргізілуде. Бұл штабқа қарасты тұрғындардың өтемақы қажетті құжаттарын және гуманитарлық көмектер мен тазалық жұмыстарына Түркістан қаласының мамандары жауапты. Шатыры ашылып жабылып, көресіздер. Оның ішіндегі бәрі бір-біріне қатысты жұмыстар. Бірінші көбілер жабылады. Екен оның бәрі, одан кейін терезелері бәрі тапсырыс берілген. Одан кейін ішкі жұмыстарына кіреміз. Жұмыс жүріп жатыр. Әр сағат сайын үйлеріне кіргізіп, жайғастырып жатыр халық. Бізге берілген бағана 1 августке дейін ғой. Соған дейін жұмыс істеп жатырмыз, біз үлгереміз. Осылай деген 9-шы сектор мамандары бүгінге дейін 8 көп қабатты тұрғын үйдің шатырларын, есік терезелерін ауыстырып үлгерген. Ал жер үйлердің 40 баспананы толықтай қалыпқа келтіріп, иелеріне тапсырыпты. Бұл тұста тұрғындар тарапынан біршама арыз шағымдар түсуде, дейді штаб қызметкерлері. Мына үйде әр кіріп шыққанға қорқынышты. Балдар деген атпен жүректер шайылып қалған. Кірсек кіреді, шықсақ шығады. Ешқандай не жоқ, жағдай жоқ. Сіздер көріп тұрсыздар, осы жағдайды бәрін естіп тұрсыздар. Бізден өкпелемейміз. Мен сіздерден сұрадатымыз, беретіндеріңіз беріңіздер, әрекетіміз жасайық. Ол үйлер 1960 жылы солған үйлер. Ол жарылысқа дейін ол жерде жергілікті әкімшілік Арыс қаласынан шешім қабылданып қойған. Оларға ананы компенсация дейді ғой, соның берілетін соманың уже белгіленіп қойған. Сондықтан біз өз тарапымыздан арнайы бағанағыдай қайтадан айтайын органдар үшін заключение экспертиза алдыртып біз қорытынды жасадық. Кейін жиналыста әкімшілікке айтты, ұсындық. Бізге ары қарай жұмысты не істейміз? Олар шешім қабылдау керек қой. Сол кезде бізге айтылды, ол жерге ақшалай төленеді. Ал біз өзіміздің осы учаскесінде басқа зардап шеккендерді бұзып соғумен айналысатынбыз. Мақсат Тоқсанбай, Бағдат Төрехан, Айғақ қоғамдық телеарнасының жаңалықтар қызметі.